Армстарт келеферде жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Сіздермен Сағыныш Абекей. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ресей астанасы Мәскеуде өткен әскери парадқа қатысты. Ұлы жеңістің 75 жылдығын ұлықтау шарасына арнайы барған президент ресейлік әріптесі Владимир Путинмен де кездесті. Мемлекеттер басшылары белгісіз сарбаз бетіне гүл шоқтарын қойып ерлікке тағзым етті. Парад победы! Биыл ұлы жеңістің 75 жылдығын ұлықтау парадына 13 мыңнан астам әскери қызметкер және 300-ге жуық техника қатысты. Қызыл алаң мен сап түсіп өткендердің арасында Қазақстан қарулы күштерінің сарбаздары да болды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев отандық десанттық шабуылдаушы әскерилерді орнынан тұрып қарсы алды. Казахстан представляет парадный расчет 36-й десантно-штурмовой бригады, лучшего соединения вооруженных сил республики. Возглавляет парадный строй командир бригады подполковник Улан Нургази. Айта кетейік, биылғы жеңіс парадын өткізу датасы кездейсоқ таңдалмаған. Осыдан тура 75 жыл бұрын 24 маусым күні жеңімпаздардың ең алғашқы легі дәл осы қызыл алаңмен жүріп өтті. Парадты Ұлы Отан соғысы жылдарындағы киім үлгілерін киген сарбаздар бастады. Тамады елдермен қоса Үндістан және Қытай секілді мемлекеттердің заманауи әскери құрылымдары да кезек алды. Ұлы жеңісті жақындатқан қазақстандық жауынгерлердің ұрпақтары үшін бұл парадқа қатысу ең алдымен ерлікке деген тағзым әрі құрмет. Себебі фашистік Германияға қарсы соғысқа қазақ таласынан 1 366 000 азамат аттанып, 200 000-нан астамы әскери орден медальдармен марапатталған. 110-ы даңқ орден иеленсе, 512 сарбаз кеңестер одағының батыры атанды. Торжественным маршем проходят парадные расчеты подразделений времен Великой Отечественной войны. Әскери парадты мінберден 9 мемлекеттің басшысы тамашалады. Шеру басталмас бұрын президент Қасым Жомарт Тоқаев ресейлік әріптесі Владимир Путинмен кездесті. Мемлекеттер басшылары айтулы шараның мән маңызына тоқталып, өзара пікір алмасты. Ресей басшысы Қазақ президентіне шақыртуын қабыл алып, жеңіс парадына қатысқаны үшін алғыс білдірді. Казахстан внес очень большой вклад в дело победы. Казахстан халқы жеңіске көп үлес қосты. Майданда қасық қаны қалғанша күресіп, тылда да еселі еңбек етті. Нам очень приятно, что Казахстан делегациясының парадқа келгеніне қуаныштымыз. Ресей халқы сіздердің ұлы жеңіске қосқан үлестеріңізді ешқашан ұмытпайды. Мемлекеттер басшылары белгісі сарбаз бейітіне гүл шоқтарын қойып, ерлікпен қаза тапқандардың рухына тағзым етті. Айта кетейік, Ресей астанасында өткен шараға Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевпен бірге Беларусь, Өзбекстан, Тәжікстан, Босния және Герцеговина, Молдова, сондай-ақ Сербия басшылары да қатысып, фашизмді жою жолындағы ортақ жеңісті ұлықтады. Рауан Мыңбаев, Дана Нұржан, Дмитрий Настиченко, президент телерадио кешенінің көмегімен, Ресей, хабар 24. Халыққа көлік салығын 31 желтоқсанға дейін емес, келер жылдың 1 сәуіріне дейін төлеуге мүмкіндік беру керек. Ұлттық экономика министрлігі салық туралы заңға осындай өзгеріс енгізуді ұсынып отыр. Министр Руслан Дәленовтың айтуынша, жер мен мүлік салығында біріктірген жөн. Ал пәтерде тұрып жатқан азаматтарды жер салығынан мүлдем босату туралы норма қарастырылған. Сондай-ақ инвесторлар үшін де жаңашылдықтар бар. Мәселен, елімізде 5G байланысын дамытуға үлес қосам деген кәсіпкерлер үшін радио жиілік салығы 10 есе төмендетіледі. Депутаты неоднократно поднимали вопрос. Бір жыл бұрын мәжілістің жалпы отырысында және үкімет сағатында осы мәселе талқылағанда сіздер 2019-20 жылдар аралығында мемлекеттік органдардың мәлімет қорларын біріктіреміз деп уәде бердіңіздер. Ал енді қазір бұл түйткіл өз шешімін тапты ма? Салықтың бірнеше түрі бір төлемге біріктірілгенде халық қиналып қалмай ма? Были проверены 26 миллионов сведений. Біз 26 миллион зерттеу жүргіздік, 3,5 миллион мәлімет жалған болып шықты. Оларды қайта тексеріп дұрыстадық. Бұл жұмыс 2019 жылы бастау алған. Биыл мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметтері базасымен интеграция жасадық. Әділет министрлігі мен ауыл шаруашылығы министрлігінің қорлары да біріктірілді. Алдағы уақытта ешқандай қиыншылықтар туындамайды деген ойдамыз.
Президент жанындағы жасыл экономикаға көшу жөндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Оған премьер-министр Асқар Мамин төрағалық етті. Жиында 2013-2020 жылдарға арналған тұжырымдамадағы іс шаралар талқыланды. Құжатқа сай 2022 жылға қарай елімізде суармалы жерлердің көлемін 2 миллион гектарға жеткізу жоспарланған. Бұдан бөлек күріш пен мақтал қаптарын азайту жұмысы жалғасады, себебі олар суды өте көп қажет етеді. Сондай-ақ елімізде жылыжай кешендерін салу және оларды кейін түге жұмсалатын шығының 30%-ін өтеуді көздейтін инвестициялық субсидия енгізілді. Нәтижесінде жылыжай өндірісі нарығы 90 мыңнан 216 мың тоннаға дейін ұлғайды. Өзгеде тақырыптарға ойсақ, соңғы 3 жылдың ішінде тұрмыстағы зорлық-зомбылық көрсеткіші 2,5 есеге артты. Бұл туралы осы мәселеге арналған онлайн конференцияда мәлім болды. Мәселен, 2017 жылы ел бойынша зәбір көрсетудің 446 дерегі тіркелсе, былтыр оның саны 1000-нан асып кетті. Ал биыл карантин кезінде әлімжеттік жасау тіпті жиілеп кеткен. Қазіргі таңда мәжілісте тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу жөніндегі заң жобасын жетілдіру жолдары қаралып жатыр. Сегодня меня очень радует практически все. Дөңгелек үстелге қатысушылардың талқыланып жатқан заң жобасын жетілдіру жөнінде бірлесіп жұмыс істеуге дайын екеніне қуаныштымын. Жалпы бұл бағытта жұмыс істеуге дайынбыз. Бірлескен іс-әрекеттердің маңызды екенін барлығы атап өтті. Қарағанды облысында 12 түлек ұлттық бірыңғай тестілеуге жіберілген жоқ. Емтихан тапсыру ережесін бұзғандардың басым бөлігі аудиторияға ұялы телефон алып кірмек болған. Арасында тіпті сұрақ жазылған парақты жыртып алып дәретханаға барғандар да бар, дейді білім басқармасының өкілдері. Биылғы тест барысы арнайы орнатылған бейне камера арқылы бақыланды. Ондағы бағдарлама үміткерлердің кез келген қимыл әрекеттің қалт жібермейді. Айта кету керек, осы жылы облыста 6500 түлек бағын сынамақ, тест 15 орында өтіп жатыр. Олардың барлығы санитарлық талапқа сай. Тестілеуге тыйым салынған заттарды қолдану балаңыздың нәтижелерінің жойылуына және шеттетілуіне алып келеді. Бала биылғы жылы ұбытыны қайта тапсыра алмайды. Сондықтан балаларыңызға ұялы телефондарды және шпаргалкаларды қолдануға болмайтындығын ескертулеріңіз сұраймыз. Әрбір аудиторияда бейне бақылау камерасы орнатылған. ОБТ өткізу барысында арнайы мониторинг топтар бақылайды. Астаналық дәрігерлер халықты сабырға шақырды. Ақ халаттылардың айтуынша, соңғы күндері ауруханада дөрекілік танытып, жалпыға ортақ тәртіпті бұзуға талпынғандар айтарлықтай көбейген. Мәселен, әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатқан мына видеоның авторы елордалық дәрігер. Онда келушілердің бірі жанындағы азаматты кезексіз тексеруді талап етіп, медицина қызметкерлеріне дауыс көтергенін байқауға болады. Тіпті дәрігерлерді балағаттап қорқытқан. Осы жайтқа байланысты астаналық маман президенттен және қоғамнан өзін қорғауды сұрап отыр. Сондай-ақ, елордада дәрі-дәрмек тапшылығы біліне бастады. Дегенмен әкімдік қалалық дәріханаларда вирусқа қарсы дәрілердің болуын үнемі қадағалап отыратынын жеткізді. Елордалық дәріханаларда тұрғындарға қажетті барлық дәрі-дәрмек болу керек. Дәрілердің негізгі ассортиментінің болуын бақылау қажет. Дәріханаларға дәрі-дәрмектерді уақытылы және жеткілікті мөлшерде сатып алу керек, деді Нұрсұлтан әкімінің орынбасары Бахтияр Мәкен. Нұрсұлтан қаласының фармацевтикалық ассоциациясының директоры Гүлнарай Алмурзинаның айтуынша, кейбір дәрі-дәрмектердің тапшылығы байқалады. Өткен аптадан бастап қала тұрғындары вирусқа қарсы препараттар, азитромицин, антибиотиктерден көптеп сатып ала бастаған айтты. Бұл дәріханалар желісіне үлкен жұмыс екенін атап өтті. Қазіргі таңда коронавирустың инфекциялық эпидемиясының өршуіне байланысты ол негізгі жаңағы басты кеңселер өздерінің қалаларындағы мына бөлшек саудадағы дәріханаларды қамтамасыз етіп жатыр. Сондықтан бізге Нұрсұлтан қаласына келетін дәрі заттар кешігіп келіп жатыр, бірақ келеді. Осы аптаның соңына дейін мындағы Ақниет және Іңкәр деген көркем саудамен айналысатын дәріханалық қоймаларға дәрілік заттар келіп түседі.
Маусым айының басынан бері жедел жәрдемге түсетін қоңырау саны 4 есеге өскен. Осылайша диспетчерлер күніне 4000-ға жуық қоңырауға жауап береді. Сәйкесінше жедел жәрдем бригадаларына да дамыл жоқ. Бұған дейін 1000 шақырту жасалса, соңғы күндері шақырту саны 2000-ға жеткен. Жалпы мейірбикелерде үйге қандай жағдайда шақырған жөн? Әріптесім Бақыт Топтаеваның бейнематериалынан білсек. Жедел жәрдем станциясының жұмысы бүгінде қауырт, дамылсыз соғылған қоңырауға жауап беріп, дер кезінде көмек көрсету үшін 103 желісінің қосымша 12 пульті іске қосылған. Оған қоса арнайы колл-центр ретінде қызмет көрсететін тағы 8 пульт ашылды. Бұл пультке хабарласқандар коронавируске қатысты сұрақтарға жауап ала алады. Әрине, егер бойыңызда COVID-19-дың айқын белгілері анықталса, яғни дене қызуы көтеріліп, кеуде тұсыңыз ауырса, тыныс алу қиындаса, сол кезде жедел жәрдем шақыртқан жөн. Әсіресе дене қызуын түсіруге тырыссаңыз да, температура төмендемесе, бұл жайлы міндетті түрде хабарлау керек. COVID-19-ның белгілері қарапайым тұмауға да ұқсас болуы мүмкін. Сондықтан сәл тамақ ауырып, жөтел пайда болған жандар бірден жедел жәрдемге жүгінуді қажет санайды. Сол себептен жедел жәрдем көліктердің жолға шығуы тіптен жиілеген. Алайда дәрігерлер тек дене қызуы бірнеше күн бойы түспеген жағдайда ғана шақыртуды кеңес етеді. Өйткені соңғы апталарда бригаданың жұмыс жүктемесі еселене түскен. Сутки на линии выходит. Бір тәулікте жедел жәрдемнің 112 бригадасы жұмыс істейді. Оның 78-і біздегі жедел жәрдем станциясынан, ал қалған 40-ы әр емханадағы жедел жәрдем бөлімшелеріне қарайтын бригадалар. Індет жайылған тұста қатердің қақ ортасында жүргендер барынша сақ болуы тиіс. Сондықтан шақырту алған жедел жәрдем қызметкерлері жеке қорғаныш киімдер мен құралдармен жабдықталған. Бақыт Топтаева, хабар 24. Елордада коронавирус жұқтырғандарға арналған стационарлық орындардың саны артты. Денсаулық сақтау министрінің міндетін атқарушы Ләззат Ақтаеваның бұйрығына сәйкес, бірқатар медициналық мекемеге осындай міндет жүктеледі. Оның ішінде ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталық, ішкі істер министрлігіне қарасты орталық емханалар да бар. Алматының барлық ауруханалары мен госпитальдары пациенттерді жоспарлы қабылдауды тоқтатты. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының баспасөз қызметі хабарлады. Денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығына сәйкес профилактикалық тексерулер де тоқтатылып отыр. Осылайша жоспарлы стоматологиялық көмек, медициналық сауықтыру, мектеп медицинасы, ақылы медициналық тексерулер кейінге шегерілді. Медициналық әлеуметтік қолдау, психологиялық көмек, медициналық сараптамаға құжат рәсімдеуде болмайды. Аталған шаралардың қанша уақытқа созылатыны эпидемиологиялық жағдайға байланысты. Сонымен қатар Алматыдағы емханалардың бірінің жетекшісі неліктен қалада коронавирусқа сынама тапсырудың уақытша тоқтағаны жөнінде айтып берді. Ғалымжан Тоғызбаевтың айтуынша, оңтүстік Кореяға қажетті медициналық құралдарға тапсырыс беру үшін 2 апта кеткен. Ал оны елімізге жеткізу үшін тағы осыншама уақыт керек көрінеді. Себебі қос мемлекет арасында қатынайтын жалғыз әуе рейсінің өзі кешігіп жатты. Бұдан бөлек маман тағы бірнеше себепті атады. Біз бір айдан бері осы мәселемен айналысып жатырмыз. Сеул мен Алматы екі ортасы қазір қиындыққа ұшырап жатыр. Сол жүкті жеткізу, кеше сол жүкті күткен едік, бірақ Эйр Астананың кесірінен біз алмай отырмыз. Өткен ол жүкті, ұшақтағы жүкті олар алып, басқа жүкті тиіпті. Сондықтан да қазіргі таңда біздің анализ жасауға ешқандай мүмкіндігіміз бар, мүмкіндігіміз жоқ. Сенбі күні келесі ұшақ ұшып келеді, бірақ ол Катар арқылы ұшып келеді. Сол сенбі күні алғаннан кейін келесі аптада тестілеуді бастаймыз. Күніне қазір біз 2000 адамға тест жасайтын мүмкіндігіміз болады. Елімізде өткен тәулікте 1630 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Бұл пандемия басталғалы бері Қазақстанда тіркелген рекордтық көрсеткіш. Оның ішінде жалпы статистикаға қосылмаған індеттің белгілері жоқ тасымалдаушы саны 1096 адам. Сонымен денсаулық сақтау министрлігінің ресми дерегі бойынша республикада вирус жұқтырғандар саны 18700-ден асты, 11585-і жазылып шықты. Өкінішке қарай 134 науқас қайтыс болды. 11721 ауру белгілері жоқ, тасымалдаушы бар.
Ақтөбеде пневмонияға шалдығушылар саны азаймай отыр. Тек өткен тәуліктің өзінде 80-нен астам адам ауруханаларға жатқызылған. Ал емделушілердің арасында өкпесі қабынып, жасанды тынсалу аппаратына қосылғандар да бар. Жалпы мамандар пневмониямен ауырғандардың саны 6 есеге өскендігін хабарлауда. Дегенмен кез келген жағдайға дайынбыз дейді. Айтуларынша дәріханаларға вирусқа қарсы және қызыл түсіретін препараттар тапшылығы болғанымен емдеу мекемелерінде жеткілікті. Ал науқастар саны көбейсе, қосымша тағы бір диспансерден 400 орын дайындалмақ. Қалыптасқан жағдайға байланысты дәрігерлер тұрғындарға сақтық шараларын назарда ұстау керектігін ескертіп келеді. Егер эпидемиологиялық ахуал ушықса, онда шектеу шараларын күшейту мәселесі қаралмақ. Күнде-күнде реанимацияларда 22-24 адам болады. Соның ішінде бүгінгі күні ИВЛ-да 10 адам жатыр. Өткен түнде 4 адам қайтыс болды. Оларға әлі предварительный диагнозы пневмония ойып отырмыз. Қортынды себебі мына ай біткеннен кейін электронды здравоохранение бойынша, шифровка бойынша шығарып бере аламыз. Ал Ақмола облысында өткен тәуліктерде коронавирус инфекциясынан 4 адам көз жұмды. Олар 1931 және 1953 жылдары туған ер азаматтар, сондай-ақ 1952 және 1963 жылғы әйел адамдар. Бұл туралы облыстың бас дәрігері Сүлен Ильясов мәлімдеді. Денсаулық сақтау басқармасы таратқан ақпаратқа сүйенсек, өзін суықтап қалдым деп жүрген 57 жастағы Бұланды ауданының тұрғыны ауруханада бір аптадай жатып қайтыс болған. Ал Бурабай ауданында тұратын 68 жастағы әжей Шымкент қаласынан келген туыстармен байланыста болғаннан кейін халі нашарлап ауруханаға түскен. 10 маусымнан бері суық тию белгілері байқалған Кейуана біраз уақыт үйде емделген көрінеді. Алайда екі жақты пневмонияға шалдыққан науқасты құтқару мүмкін болмаған. Осылайша аймақта қауіпті вирустан қайтыс болғандардың саны 12-ге жетті. Алайда олардың үшеуі коронавирустан көз жұмбаған болуы мүмкін. Себебі олар бұрыннан ауыратын жасы келген кісілер болатын, дейді дәрігерлер. Солардың ішіндегі біреуі, мәселен, 5 жыл бойы төсекке таңылып жатқан кісі. 92 жастағы қария Шапағат әлеуметтік медициналық мекемесінің қамқорлығында болған. Пациент көптен бері екі жақты пневмониямен ауырған. Жүрек және басқа да аурулар тағы бар. Сондықтан осының бәрі оны өлімге алып келді. Ал коронавирус инфекциясы жәбір себеп қана болуы мүмкін. Аталған үш кісінің мәселесін республикалық комиссия назарына қайта ұсынып отырмыз. Қазір жарнамаға кезек, сәлден соң ораламыз. Еліміздің бірқатар аймақтарында карантин тәртібі күшейді. Бұған қауіпті дертке шалдыққандардың көбеюі себеп. Осыған байланысты екі бірдей қалаға кіріп шығу шектеледі. Алматы облысында бүгіннен бастап көпшілік жиналатын бірқатар мекемелер мен ұйымдар жұмысын тоқтатады. Толығырақ тілшіміз Данияр Сұлтанұлы әңгімелесін. Бүгін кешкі 8-ден бастап Көкшетау қаласы карантинге жабылады. Осыдан бір апта бұрын шаһар маңына қойылған санитарлық қосындар енді блокбекеттерге айналмақ. Облыс орталығына тек арнайы рұқсаты бар тұлғалар ғана кіріп шыға алады. Дәл осында шектеу шаралары сенбіден бастап Степногорск қаласында да енгізіледі. Бүгінгі таңда Ақмола облысы бойынша коронавирус жұқтырудың 651 жағдайы тіркеліп отыр. Олардың 349-ы симптомды, ал қалғандары симптомсыз. 8 адам осы індеттен көз жұмды. Ауру әсіресе осы маусым айында өршіп кетті. Қауіпті індетке шалдыққандар аймақтың барлық аудандарында бар. Сондықтан осындай қатаң шектеу шараларын енгіздік. Алматы облысында да карантин режимі қатаңдатылды. Өңірдің бас санитар дәрігердің қаулысына сәйкес, бүгіннен бастап аймақта түрлі жиындар өткізуге тыйым салынды. Ойын-сауық орталықтары, балабақшалар жабылды. Әр түрлі агенттіктер жұмыс кестесінің онлайн форматына көшті. Қостанай облысында да эпидемиологиялық жағдай мәз емес. Үш жерде санитарлық бекеттердің қайта орнатылғанына бүгін 6-шы күн. Облыс орталығынан шыққан және кері қайтқан көліктер түгел тексеріліп жатыр. Ұзын сонар кезек жоқ. Темір тұлпарлар 10 секундтан артық күтпейді. 10 секунд ішінде дәрігерлер температурасын өлшейді. Болсын жібереді. Анықталған жағдайда скорый шақырады, көлік жүргізушісін алып кетеді, больницаға алып кетеді. А машина осында қалады. Пока машинаны дезинфекция істемегенше. Тұрғындар түсініксіздікпен қарайды. Өйткені Қостанай облысында коронавирус бір жеті бұрын
Ауырғандар өте көп болып кетті. Көлік қозғалысына да ешқандай шектеу жоқ. Жүргізушілерден әкімдіктің берген арнайы рұқсат қағазы талап етілмейді. Егер автобус келсе, екіншімен беке көмектеседі екеміз, жолаушылардың дене температурасын тексереміз. Көлік ағыны көп болса, екі жақтан тепловизормен өлшеп шығамыз. Аймақта 27-28 маусымға қараған түннен бастап локдаун жарияланады. Яғни Қостанай, Рудный, Арқалық, Лисаков, Жітіқара, Тобыл қалаларының тұрғындарына үйлерінен себепсіз шығуға тыйым салынып, қоғамдық көлік тоқтайды. Азық-түлік сататындардан басқа сауда орындары жабылады. Барлық демалыс орындары жұмыс істемейді. Данияр Султанұлы, Дамир Шайдаров, Шыңғыс Халиден, Сергей Трахтенберг, хабар 24. Оралда қалалық көбейінді аурухананың 40 шақты қызметкері ембегақы төленбейтін демалысқа жіберілді. Аурухана басшылығы мұның себебі емдеу нысанының 220 кереуеттік инфекциялық стационар ретінде бейімделіп қайта ашылуымен байланысты дейді. Ақысыз демалысқа жіберілген қызметкерлерге инфекциялық стационарға бейімделіп жұмыс жасау жөнінде алдын ала хабарлама берген. Алайда бұл қадам олардың өз таңдауы дейді кадр бөлімінің мамандары. Қазіргі уақытта мұнда 28 дәрігер мен 82 мейіргер және 59 кіші қызметкер жұмысқа тартылыпты. Жұқпалы аурулар стационары 180 науқасқа көмек көрсетіп, ем-дом жасап жатыр. Енді 42 адам, оның ішінде 3 дәрігер, 16 орта буын мейіргерлер, қалғаны кіші буын қызметкерлері еңбекақы сақталмайтын демалысқа жіберілді. Олар өз еріктерімен инфекциялық стационарға кіруге бас тартып өтініш білдірді. Жұмыс орны әрінен сақталады. Әзірге тек қана еңбекақы сақталмайтын демалысқа ғана жіберіліп тұр. Егер өз еркімен жұмысқа екінші бригада, үшінші бригадаға өтініш білдіріп кіргізуге келсе, қызметкерлерді әрине инфекциялық стационарға жұмыспен қамтамасыз етеміз. Коронавирусты емдеп жазатын вакцина қашан шығады? Қазір тұрғындар ғаламтордан жиіздейтін сұрақтың бірі осы екен. Бүгінде әлем бойынша COVID-19 індетіне қарсы 140-қа жуық вакцина сынақтан өткізіліп жатыр. Таиландта препараттар маймылға салынып, тестілеуден өткізілуде. Ресейдің қорғаныс күштері болса, вакцинаны адамға салып, сынақтың екінші фазасына өтті. Ал қытайлық компания бүгін қорытынды фазаға жеткенін мәлімдеді. Сонымен вакцина қашан сатылымға шығады? Әріптесімнің келесі материалында. Таиланд ғалымдары осы жылдың қараша айында коронавирусқа қарсы вакцинаны адамдарға салмақ. Сарабури елді мекеніндегі зерттеу орталығының мамандары осылай дейді. Қазір бұл препарат маймылдарға салынған. Екі аптадан соң алғашқы нәтижелер шығады. Егер оң нәтиже берсе, алдымен 10 мың доза өндіру көзделген. Зерттеуші дәрігер Киат Раксрунгтан бір препараттың бағасы шамамен 30 долларды құрайтынын айтты. Егер қазіргі сынама жемісті нәтиже берсе, 10 мың дозаны қазан айына дейін өндіреміз. Сөйтіп клиникалық зерттеулерді бастаймыз. Қазірдің өзінде орталыққа мыңдаған адам хабарласып, волонтер болғысы келетіндерін айтып жатыр. Өкінішке қарай, этика комитеті вакцинаға рұқсат бермейінше, оны адамдарға сала алмаймыз. Ал көршілес Ресейде вирусқа қарсы вакцинаны волонтерлардың екінші тобына салынды. Бұл сынақты елдің қорғаныс күштері министрлігі өткізіп жатыр. Еріктілер әскери адамдар. Бірінші топта 18 адам болған. Мамандар алғашында олардың дене қызуы көтеріліп, бас ауырғанын айтады. Тәулік ішінде жағдайлары қалыпқа келіпті. Бүгінде тағы 20 еріктіге осы вакцина салынды. Дальнейшие наши действия будут производиться согласно протоколу. Біздің келесі қадамдар денсаулық сақтау саласының қаулысына сай жүзеге асады. Еріктілер әрбір 30 минут, 2 сағат, 6 сағат, 12 сағат сайын дәрігерлер қарауында болады. Ары қарай зерттеуді жалғастыру үшін еріктілердің шағымдарын жинаймыз. Қытайлық China National Biotech Group компаниясы болса, вакцина сынамасының үшінші фазасына рұқсат алды. Бұл дегеніңіз препаратты ауқымды деңгейде зерттеу деген сөз. Вакцина Біріккен Араб Әмірліктерінде сынамадан өтеді. Өйткені Қытайдың өзінде қазір науқастар жоқ. Бұған дейін бұл компанияның екі вакцинасы 2000 адамға салынып, тиімді нәтиже берген. Эпидемиямен күрес жол құдды соғысында. Жылдам әрі тиімді түрде пандемияны жеңуіміз керек. Клиникалық сынаманың үшінші кезеңі шамамен жарты жыл уақытталады. Осы уақыт аралығында әлемді құтқаратын вакцинаны шығарамыз деген сенімдемін. Жалпы халықаралық ережеге сай препарат адам қолданысына жеткенше бірнеше сынақтан өтеді. Және оған ондаған жыл уақыт кетеді. Десе де мамандар кеселдің дендеп кетуіне байланысты келер жылға дейін вакцина тауып көп көлемде өндіріске шығарамыз деп отыр. Гүлзия Нақыпқызы, Жансұлу Дүйсенәлі, хабар 24.
Шетелден тағы бірер ақпар. Қытайда өткен тәулікте 12 адам коронавирусқа шалдықты. Аспан асты елінің астанасында 7 факты тіркеліп отыр. Екі аптаға жуық уақыт ішінде Бейжіңде науқастар саны 250-ге жетті. Ауруға екінші қайтара шалдыққандар азайғанымен Қытай билігі тестілеу көлемін ұлғайтуға мүдделі. Бүгінде 3 миллион азамат коронавирусқа тест тапсырып үлгерген. Күн сайын зертханаларда 300 мың тесті сынауға қауқарлы. Ал бүкіл ел бойынша күнделікті 4 миллион тест жинауға мүмкіндік бар, тіпті аудандарда сараптама алатын қосындар ашылған. Қытайда жоғары және орташа эпидемиологиялық қауіп ошағы саналған аудандарда жаппай сынама алу қосындары ашылған. Мұндай орталықтар асай мүсейі түгенделіп, біртінде құрылып жатыр. Қазір ондай 400 пункт жұмыс істеп тұр. Халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметкерлері жақын маңдағы аудан тұрғындары үшін тестілеу қатаң түрде тізім бойынша жасалуда. Тест сынамасы ашық аспан астында алынады. Бейжіңде күн шыжып тұр. Медицина қызметкерлері 2 сағат сайын бірін-бірі алмастырып тұрады. Мамандар халыққа маска тағып, арағашықтықты ұстанып жүру ережесін қайта-қайта ескертуде. Қазір Бейжіңде күніне 300 мыңдай сараптама алуға мүмкіндік бар. Сөйтіп халықты жедел тексеруге көштік. Қытай астанасындағы клиникалар мен зертханалар 8 мыңдай медицина қызметкерлерін жер-жерде сынама алуға көмектесу үшін арнайы жіберіп отыр. Әлеуметтік қызметкерлер халыққа хабарлама таратып сараптама тапсыруға шақыруда. Бейжіңде дертті екінші қайтара жұқтырғандар қатары жоқтың қасы, десе де қорғану талаптары жеңілдетілген жоқ. Керісінше, тестілеу көлемі еселеп өсті. Енді ел жұртқа тамақтасушылар, пошта жеткізушілердің барлығын тест тапсыру бойынша міндетті тізімге қосып қойды. Сауда орындары, дүкендер мен банк қызметкерлерде тест тапсырмаса жұмысқа жіберілмейді. Қыстыгүні вирустың әлегінен шыға алмай қиналған қытайлықтар қазір темірдей тәртіпке бағынып отыр. Тест тапсыруды кешіктірмейді. Тест тапсыру процесі жеңіл, талаптарға сай, халықта ережені сақтанып жүр. Мен бүгін өз денсаулығымды тексерейін деп тест тапсыруға келдім. Себебі мен өзімді ғана ойламаймын, жақындарыма да алаңдаймын. Бейжіңде тест тапсыру әдісі өзгермек. Жоғары қауіпті аймақта әрбір жағындыны өңдеп мұқият тексереді. Ал эпидемиологиялық қауіпі төмен аудандарда бір реагент арқылы бірден 5 тестті өңдейтін болады. Бұл шығынды үнемдеп тестілеу көлемін көбейте түседі. Қытайда наурыз айының басында күніне 1 миллион 260 мың тест өнделетін. Қазір күнделікті 4 миллион тест сынамасын тексеруге мүмкіндік бар. Яғни 200%-ға дейін тестілеу көлемі ұлғайтылып отыр. Індет басталғалы Қытайда 900 миллионнан астам тест тапсырды. Егер адамға коронавирусқа сараптама жасатқызуды міндеттеген болса, онда ол тегін тапсырады. Ал өз еркімен тексерілгісі келсе, шамамен 40 доллар ақша төлейді. Қосындардан бөлек 130 аурухана мен зертхана тест сынамаларын алуға дайын. Күніне 50 мың тест өңдейтін мобильді зертхана бар. Индира Жылқайдарова, Ботагөз Сырғабаева, Айгерім Сүлейменова, Хабар 24, Бейжің. Люфтганза соңғы 30 жылда үнемі Германияның жетекші 30 компаниясы қатарында болатын. Алайда осы аптада ол биржалық индекс DAX 30 тізімінен шығарылды. Енді Еуропаның ең ірі әуе тасымалдаушысы орта компаниялар санатына ауыстырылды. Люфтганзаның күйреуіне пандемияға байланысты туындаған дағдарыс себеп. Мыңдаған рейсі ұшпай, миллиардтаған евро шығынға батты. Тек билеттер үшін компания 1 миллиард 800 миллион евро берешек. Осыдан бірнеше апта бұрын акционерлері тіпті компанияны банкрот жариялауға дайын болған. Ақырында қызметкерлерін қысқартуды шешті. 26 мың адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Сондай-ақ 100 ұшағын сатуға ниетті. Ал сәуір айында концерн еншілес Germany Inc. компаниясын жапты. Пандемия болмаса, әрине, Люфтганза биржадағы көшбасшы концерндердің қатарында қалар еді. Соңғы 3 жылда компанияның көрсеткіштері жақсы болатын. Ол мемлекет жағынан субсидия алатын азиялық және араб әуе тасымалдаушылармен бәсекелеседі. Ал Люфтганзаға субсидия бөлінбейтін. Бірақ болашақта ол да осында жәрдем алатын түрі бар. Ал отандық әуе компанияларға қосымша субсидия қажет. Себебі олар өз рейстеріне алдын ала билет сатып алған жолаушыларға қаражатын қайтара алмай жатыр. Бұл туралы сала өкілдері авиация жөніндегі қосалқы комитеттің онлайн отырысында айтты. Жалпы карантин режимінің енгізілуі әуе компаниялар мен әуежайларға айтарлықтай нұқсан келтірді. Көптеген рейстің жабылуына байланысты ұшақтардың 70% ұшпай тұр. Қызметкерлер еңбек демалысына жіберілді. Сондай-ақ керосин бағасының тым жоғары болуы да компанияларды шығынға батырып жатыр. Ал
әуежайлар өз тарифтерін төмендетуден бас тартуда. Банктер болса бұған дейін берілген несие төлемдерін кейінге шегеруге келіспейді. Айта кетсек, әуежайлардың да жағдайы мүшкіл. Рейс саны қысқарғандықтан олар табысының басым бөлігінен айырылды. Осы орайда қос тарап арнайы қолдау шаралар тізімін әзірлеп, үкімет қарауына жібермек. Олар арзан несие алудан үмітті. Шымкенттің іргесіндегі Тұран елді мекені тұралап тұр. Есеріңізде болса, біздің арна тілшілері осыдан бір жыл бұрын тұрандық тұрғындардың жанайқайын билікке жеткізген болатын. Содан бері селт етпеген Шымкент қаласы әкімдігінің шенеуніктері мұндағы халықтың жағдайынан хабар алмаған. 12 жыл бұрын мегаполиске қосылған ауылда ауыз су, жол, көгілдір отын мен жарық жоқ. Мұндағы жұртшылық әлі де өркениетті тіршілікке қол жеткізе алмай әлек. Ал биліктегілерден бір білгеніміз, Тұранда биыл ауыз су шешімін табатын көрінеді. Тараптарды әріптесім Нұрбек Байбосын тыңдап қайтқан болатын. Айта-айта Алтайды Жамал апай қартайды деген тәмсілді ұмытпайтын тұрғандық тұрғындар сол баяғы ауыз суды әлі де тоннасын 2,5 мың теңгеден сатып алып ішудеміз дейді. Аптап ыстықта әрең аптаға жететін су соңында бұзылып кетеді екен. Оны төгіп тастамай кір жууға, малға беруге пайда қасырамыз дейді халық. Жолдың жатысы да сол бұрынғы қалпы. Мұны да тұрғындар өз күштерімен асарлатып төсеп алған. Қалаға қарадық деген атымыз болмаса, жергілікті биліктің шарапатын көрмедік деп налайды мұндағылар. Жаңа су, газ, свет барлығы жасыны үкіметтен жоғау дейінде соған қарағанды. Еш пайда жоқ. Көрген жоқ. Қозғалғанда. Одан кейін тірежан келген жоқ. Қайдан біз ұйықтап жатқанда келіп кетпесе? Иә, Тұран шынында да тұралап тұр. Осыған қарамастан көшіп келіп жатқандар да көп. Қазір елді мекенде, яғни Тұранның жаңа құрылыс аумағында 1500 жеке тұрғын үй мен 3,5 астам халық тұрады. Барлығының мәселесі ортақ. Мұндағы азаматтарға жергілікті билік құлақ аспаған соң тұрғындар мемлекет басшысына шағымын жеткізді. Сіз айттыңыз сөзіңізде, қаланың сыртында тұрған ауылдарға, елді мекендерге су, газ бар деді. Ешқандай нәтиже жоқ. Бізде су мәселесі қиын. Суды тасып әкелеміз. Бір машинасы 2,5 теңгеге. Әкімге айтыңыз, тікелей өзгерсін, кесін әкімнің, өзі қаланың әкімі, ауданның әкімі кесін. Бар ақшаны жинап, 94 КамАЗ, осы жолын басынан, осы рецентті КамАЗ келді. Грейдерін анимайт қылдық өзіміз. Соны бәрін төседік. Қысын күні мінер лай, батпақ. Қиын ғой мұны балдарынан баруға. Соған мейлі жол қылсын. Мен школыны пока сорамай тұрмын сен, школыға қиын болса керек. Бірақ бұл ауылға бір школам керек. Коммуналдық мәселе өз алдына. Ал мұнда орналасқан зауыттар ауаны ластауда дейді тұрғындар. Цемент өңдейтін кәсіпорыннан шыққан шаңнан демалу мүмкін болмай қалады дейді халық. Мына зауыт біз келгенге жоқтығын. Біз қаладан қашып, таза жерге таза ауа кетіп, там үй соқтық. Бізден келіпті мынау соқты. Сөйтіп биылдан бастап не соқты жандегі? Асфальт зауыт соқты. Асфальт зауыт мынаның түтінісінен де келіп өмір сүруге болмайды бұл жерде. Тұрғындардың толасты шағымын жеткізу үшін біз Тұранға тікелей жауапты Қаратау ауданы әкімдігінің атқамінерлерін ауылға шақырттық. Билік пен халықты кездестіріп, уәжін тыңдадық. Әкімдіктің сөзіне сенсек, Тұран тұраламай қайта гүлденуде екен. Түсінгеніміз, биыл мұнда жыл соңына дейін ауыз су келетін көрінеді. Ал қалған түйіні көп коммуналдық мәселелер келер жылдары шешімін таппақ. Оған уақыт төреші. Біріншіден газ мәселесі бойынша магистралка дейді. Магистралка газға биыл ақшасы бөлінген 134 миллион теңге. Устройгаз компании жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысты атқарып отыр. Ал мынау ішкі жүйелерге, ішкі орамдық жүйелерге проектісі істеліп жатыр қазір. Биыл жылдың соңына дейін су мәселесі шешіледі бұл жерде. Одан кейін свет мәселесі, жарық мәселесі. Электр жарығы. Электр жарығы қазір бұл жерде мысалы электр жарығымен қамтылған толық үйлер бұл жердегі. Бірақ сапасыз. Сапасыз. Үкіметтік емес. Жеке сапасыз. Қымбат төлейді ғой. Иә, тарифі қымбат. Ал мына үкімет тарапынан магистралкасы 10 киловаттық магистралкасы жұмысы басталған. Қазір оның қаралған қаржысы 2,268,9 миллион теңге. Биыл бюджеттен 256,3 миллион теңгесі қарастырылған. Ол келесі жылға өтпелі, 2025 жылға өтпелі. Бұл жерге енді газ, свет, канализация, суды өткіземіз. Енді келесі жылы асфальт болады. Қазір енді барлығы жерге шағалтас төселген. Қазір инфрақұрылым жүйелерін татпай енді жол мәселесі шешілмейді. Иә, қала шеті ме екен, әлде іргесінде ме күн кешіп жатқан тұрандықтарға әлде сабырлық танытуға тура келеді. Ал қарсы қаралып, әкімдік тарапынан нақты атқарылар деген іс әрдайым елменен бірге біздің де ұдайы назарда болмақ. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Шымкенттен.
Ал шығыстағы республикалық дәрежедегі 3400 шақырым жолдың бұл 90% диагностикадан өтет. Яғни, қара жолдың қалындығы оның бойындағы белгілерден бастап 11 параметр бойынша тексерлет. Бұл кешенді жұмысты тұңғыш рет жол активтері ұлттық сапа орталығы мемлекеттік мекемесінің мамандары қолғалды. Аймақтағы автокөлік жолдарының жалпы сапасы қалай екен, әріптесім Олжас Хириханда көріп қайтты. Өлшеу жүріп жатыр, көріп тұрғандарыңыздай. Бұл кішкентай терезелерден біздегі әртүрлі параметрларға тексеріп келе жатырмыз. Жылжымалы зертхана мамандарының тексеріп келе жатқан жолы Өскемен Алтай Рахман Қайнар бағыты. Бұл тау арасындағы бұралаң көп ең қиын жол. Қыста қар басып, көшкінде жиі түседі. Республикалық мәртебеде болғандықтан жылда жөнделеді. Ал аймақтағы дәл осындай жолдарға кешенді диагностика бұрын мүлде жасалмаған. Енді заманауи зертхананың арқасында қара жолдың әр метрін тексеру басталды. Видеограмма ретінде беріп отыр, кардиограмма сияқты, не қарасаңыз, жолдың тегістілігін бізге сызып көрсетіп отырады. Кейінгісі бұл жолдың бойлық және көлденең еңістіктерін, геометриялық нелерін көрсетеді. Көрсетілген параметрге сәйкес жолдың тек бір бағыты 30 түрлі тексеруден өтеді. Қалыңдығы асфальттың тегістігі жиегіндегі науасы және бұрылыстардағы сызықпен жолдың бойындағы белгілеріне дейін дәл анықтайды. Түнде қалай көрінетінде тексеруге болады. Керек данныйларды өзімізге алып, сол жерде отчет түрінде әр жолдың өзінің отчетын жасаймыз. Сол отчетті біз автомобиль жолдарда комитетіндегі мамандар, олар ары қарай осы біздің мәліметтер арқылы кейінгі жылдары қандай жолдарға қандай жөндеу түрі қажет, соны тағайындайтын болады. Диагностика жасалған жолдың әр бөлігі бойынша ақпарат жинақталып сарапталады. Сол бойынша қандай жөндеу жүргізілетін туралы шешім қабылданады. Яғни, бұл жұмысты алдын ала жоспарлауға қолайлы. Раньше было это все визуально. Бұрын жолдың сапасы көзбен ғана тексеріліп, сырттай жасалған қорытындыға сәйкес жөнделетін. Енді мына зертхананың арқасында жолдың сапасын бастан аяқ анықтаймыз. Жолдың қай бөлігіне қандай жөндеу қажет, соны нақты параметрге сәйкес шығарып береді. Бұл тапсырыс берушіге де, мердігерге де тиімді. Мердігерге тиімділігі сол қаржысын нақты жоспарлайды. Жалпы шығыста республикалық дәрежеде 3400 шақырым жол болса, биыл оның 2200 шақырымына диагностика жасалады. Ал жылжымалы зертхана мамандары бүгінгі дейін 415 шақырым жолды тексеруден өткізіп үлгерді. Олар бойынша жиналған ақпарат қазір қатталып, шотталып жатыр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Жігер Бабаханов, хабар 24. Былтыр Алматы облысында еңбек бағдарламасымен 1600-ге жуық адам ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы 6 миллиард теңгеден аса несие алды. 6% жеңілдікпен берілген қаражат шаруалардың ісін ілгерілетіп, жаңа кәсіп бастауына мүмкіндік берді. Мемлекет көмегін тиімді пайдаланған шаруалардың бірі Тайырзат Айнабеков. Тамағының өзін режиммен берілген асты әрқашанда таза болып тұру керек. Мал бордақлауды кәсібеткен Тайырзат Айнабеков былтыр 100 бас әрі қара сиятын қоражай салған еді. Сонысын кепілге қойып, еңбек бағдарламасы аясында ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан 6 миллион теңге жеңілдетілген несиеге қол жеткізді. Берілген қаржыға 20 бұқа сатып алып, жемшөп қорын жинаған. Осылайша шаруа көптен бер көкейінде жүрген ойын мемлекет көмегімен жүзеге асырды. Мемлекеттің қолдауы өте жақсы. Берген үзілісі бізге өте жақсы болды. 6 айдың ішінде біз жаңағы малымызды семіртіп, жемімізді дайындап, малымызды семіртіп алдық. Енді осыны сатып, жаңағы несиені енді ақырындап қиналмай жабамыз деп ойлаймын. Бірақ несие 3 жылға. Бірнеше рет жаңағыдай малды алып, малды сатып айналдыруға ыңғайлы. Шаруашылықта 6 адам еңбек етеді. Олар ірі қараны бордақлап, сойып, жіліктеп, жергілікті сауда орындарында сатумен айналысады. 5-6 айдан бері осы өгіздеріне қарап, жемін беріп уақытында, суын беріп, бағып жатырмын, сонымен нәзір мал семіз 80 береді айына. Үйде тұрмын, оның көмірін, мына газын, төгін бәрі өзіне. Жағдайым жақсы, жаман емес. Жыл басынан бері ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қоры Алматы филиалынан 350 адам жеңілдетілген несие алды. Оның жалпы сомасы 1,5 миллиард теңге. Бізге несие алуға күнделікті өтініштер түсіп жатыр, оны біз рет-ретімен қарастырып жатырмыз. Еңбек бағдарламасы аясында ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры мал шаруашылығынан бөлек басқа да кәсіп түрлерін қаржыландырады. Көп балалы және аз қамтылған отбасы мүшелеріне несие 4%пен беріледі. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан.
Жамбыл облысында дала өрті жиілеп барады. Жыл басынан бері өңірде 20 өрт тіркеліп, 200 гектарға жуық жер жанып кетті. Мәселен, күні кеше Мерік ауданы Ағарал ауылдық округінде егін алқабы жанып, 7 гектар бидай күлге айналды. Тілсі жауды сөндіруге 6 техника, 26 адам жұмылдырылып, әрең сөндірілді. Ал Байзақ ауданында орман өртеніп, 300 гектардан астам аумақ отқа оранды. Абырой болғанда қызыл жалын дер кезінде оқшауланды. Статистикаға сәйкес, аймақта жыл басынан бері жалпы 229 өрт оқиғасы тіркелген. Салдарынан тілсіз жау 2 адамның өмірін жалмап, тағы 2 адам жараланды. 160 адам құтқарылды, ал келген шығын көлемі 23 миллион теңгені құрады. Өрт сөндірушілер негізгі себеп алқаптарда егін қалдықтарын бақылаусыз өртеу, балалардың отпен ойнауы мен күннің қатты ысуы деп көрсетіп отыр. Жиі талалық өртті орын алатын аудандар ол Жамбыл, Байзақ, Тұрарысқұлов, Меркі, Қордай, Шу аудандары. Облыс аумағында 84 адамы құрылған 18 мобильді топ құрылды. Далалық ғаптарда бірлескен рейттік шаралар жүрілді. Рейттік шаралар нәтижесінде бақылаусыз егін қалдықтарын жағу салдары анықталып, 30 тұлғаға әкімшілік айыппұл салынды. Әзірге айтарымыз осы, барлық санитарлық талаптарды орындап, сақ жүріңіздер, жақындарымызға жанашыр болайық.